Маған да қызық, умра сөзі нені білдіреді? Умра сөзі енді жалпы зиярат деген мағынаны білдіреді. Содан кейін айтқан екен да, егер мүмкіншілігіңіз болса, осы намазды күнде оқыңыз. Егер оған шамаңыз жетпесе, мүмкіншілік болмаса, аптасына бір рет оқыңыз. Оған да мүмкіншілігіңіз болмаса, өміріңізде бір рет оқыңыз деген. Умраның белгісін, қабыл болғанның белгісі қалай білуге болады? Кім біледі, мысалы, Алла біледі ғой, шыны керек, біз қанша өмір сүреміз, иә, мысалы, кейбір адамдар мысалы өмірінде бір-ақ рет шынымен де барады, иә. Мына сөз дұрыс па? Негізінде намаз мешіттен шыққан соң, ораза Рамазан айын біткен соң, қажылық умра қажылық сапар біткен соң басталады дейді. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін Қызмет саяхат компаниясының ютубына қош келдіңіздер. Бүгінгі негізгі тақырып умра және қажылық сапары туралы сөйлесеміз. Яғни умра сапар туралы. Мекке Медина қаласындағы умра барысы жайлы айтамыз. Яғни умра процесі. Бисмилля деп, асағым қор, ерекше мейірімді, ерекше рахымды Алланың атымен бастайық. Пайғамбарымызға Алланың оған игілігімен сәлем болсын, сахабаларына, жанұясына. Кереметтей қонақтарымды сіздерге таныстырайын. Дулат мырза, Архат мырза, өздеріңізді таныстырып кетсеңіздер. Сөз кезегі сіздерде. Ассалаумағалейкум баршаларыңызға. Есімім Дулат. Осы Қызмет саяхат қажылық компанияда жұмыс жасаймыз. Жалпы біраз уақыт болды негізі істеп жатқаныма осы салада. Шын айтсам, тек сол умра қажылықпен айналысып жатқаныма бір 5-6 жылдай болған шығар осы умра саласында. Әу бастан сол қызмет саяхатта жұмыс істегенбіз. Сол қызмет саяхатта жұмыс істеп, осы жерде тәжірибе алып деген сияқты тәлім алып, әйтеуір осы қазір Аллаға шүкір әлі күнге дейін жалғасып жатырмыз. Именно дәл осы қызмет саяхат қажылық компанияда қажылық пен умра саласында. Рахмет. Архат мырза. Мен енді 2019-дан бастап жұмыс жасап жатырмын. 6 жылдай болды, 7-ші жылға кетіп бара жатыр, Құдай қаласа. Жалпы осы қажылық саласында, умра саласында қызмет саяхатпен бастадық. Оған дейін енді әртүрлі жерлерде жұмыс жасадық. Бірақ осы жерде міне 2019-дан бастап жұмыс жасап келе жатырмыз. Рахмет, керемет. Көрермендерге де қызық, маған да қызық. Умра сөзі нені білдіреді? Соны ашып айтып берсеңіздер. Умра сөзі енді жалпы зиярат деген мағынаны білдіреді, негізгі мағынасы. Бірақ енді біз умраға апарған кезде, умра деген жалпы енді былай айтқан кезде, мысалы намаздың өзі бір ғибадат болатын болса, құлшылық ғибадат болатын болса, умра деген ол да бір құлшылық ғибадат негізі. Мысалы айтайын, оразада таңертеңнен кешке дейін ауыз бекіту болса, таңертең басы бар, кешке қарай соңы бар деген сияқты. Немесе бір айдың басы бар, соңы бар деген сияқты. Намазында жаңағындай Аллаху акбар деп басын бастайсыздар. Одан кейін ассаламу алейкум рахматулла деп жаңағы бітіресіздер. Дәл сол сияқты умраның да басы бар, умраның соңында бар. Енді басы ол жаңағы ниет етіледі. Одан кейін жаңағы ихрамға кіріледі. Негізгі 4 парызы бар. 4 парыздың біріншісі ихрамға кіру, екіншісі жаңағы тауаф жасау, үшіншісі Сафа мен Марва, одан кейін шаш қиғызу. Осы 4 шаш қиғызылған кезде умра ғибадаты тамамдалған болып саналады. Жақсы, рахмет. Тағы сұрағымыз. Менің бір досым сұрақ қойды. Умраға кез келген адам бара ала ма? Міндетті түрде намаз оқу керек пе умраға бару үшін? Осындай сұрақ. Дулат мырза. Енді жалпы біз енді осы салада біраз жұмыс істеп жатқанымызда болды ғой енді. Кез келген адамдар мысалы бара береді умраға. Бірақ мысалы кейбіреу сұрайды, мысалы мен намаз оқымаймын. Намаз оқымасам мысалы бара аламын ба екен деген сияқты ше. Әрине бара алады. Себебі негізінде асыл мақсат, былайша айтқанда айтады ғой, мысалы негізгі мақсат ол жерде Алланы таныту дейді ғой, тану деген сияқты. Енді былайша айтқанда біз айтамыз, Мекке болмаса Медина қаласына барған адам, ол не істейді? Ол Аллаға жақындайды. Әлбетте мысалы біз айтамыз, Меккеге барған адам ол Алланың үйіне барады, Бейтулла. Сол үшін жаңағы ол енді сондай жерге барып тұрып, мысалы кейбір мысалы хидаят алып, былайша айтқанда намаз оқымай тұрып барып мысалы Алланың қалауымен әрине
не істейді, намазға тұрып кетеді да, мысалы намаз оқып кетеді деген сияқты. Дәл солай мысалы Умрадан келген соң, иә, умрадан келген соң сол үшін ол жерде міндетті түрде жаңағы адам намаз оқып барып мысалы болмаса намаз оқымаса біз ондай шектеу, мен өзім ойлаймын, жеке пікірім ешқандай бір не шектеу қоймау керек. Керісінше адамдарды максимально сол жаққа мысалы тартып айтуымыз керекпіз, барыңыздар, көріңіздер, тіпті болмаса енді былайша айтқанда одан бір барған адам енді жаман болып келмейді да. Иә, сондай. Енді умраны қоса кетейін. Мысалы кейбір адамдар намаз оқымайды ғой. Намаз оқымайды енді көп адамдар, бірақ ораза ұстайтын адамдар бар. Яғни бір құлшылыққа әсер етпейді дегенде, енді қалай айтсам, мысалы мен намаз оқымаймын ғой, оразады ұстауға болмайтын шығар деген нәрсе жоқ. Әр құлшылықтың өз орны бар дейсіз. Әр құлшылықтың өзінің орны бар. Мысалы кейбір адамдар намаз оқымауы мүмкін, бірақ зекетін береді. Кейбір адамдар мысалы айтқан сияқты намаз оқымауы мүмкін, бірақ қажылық ғибадаты ол намазға екеуі бір-біріне қатысты. Құрметті көрермендер, Қызмет Саяхат компаниясы желтоқсан қаңтар айларында умра құлшылығын жасауға сіздерді шақырады. Сеніммен және комфортпен құлшылықтарыңызды өтегілеріңіз келсе, астыда номер бар, және сілтемеге өтіп, менеджер толық ақпарат береді. Күтеміз. Келесі сұрағымыз, умраға барғысы келетін адамдар өте көп. Умраға барар кезде қандай дайындықпен бару керек? Дайындық кезеңін айтып кетсеңіздер. Ниет мәселесі, тағы қандай мәселелер бар? Умраға барған кездегі дайындық. Әрине, ол рухани бір тур деп айтсақ та болады. Кез келген адам барған алдында өз-өзін дайындайды. Қанша дегенмен мысалы кез келген, допустим, жаңағы тек умра емес, любой бір турға баратын адам, мысалы міндетті түрде бір умра емес болмасын, басқа бір жаңағы Турция болмаса басқа бір жерге адам не істейді, дайындалады ғой. Енді элементарно жаңағы сол киімдерді дайындайды, турлайды, қандай киімдер ол жаққа алуым керекпін деген сияқты, болмаса документтерді, жаңағы лекарства дейді, болмаса неше түрлі медикаменттерді алады деген сияқты. Дәл солай, ол да бір тур да, былайша айтқанда. Ол жерде де бір сіз 1-2 күнге барып жатқан жоқсыздар. Мысалы жоқ деңгейде бір 7-10 күнге барады адам. Ол 7-10 күнге мысалы ол не істейді, басқа мемлекетке барады біріншіден. Ол жерде жаңа климаты басқа, мысалы ол жерде тамағы жаңағы басқа болуы мүмкін. Сол үшін әрине оған бір дайындықтар керек міндетті түрде. Онда біз мысалы сабақ барысында, мысалы қызмет саяхатта арнайы сондай бір сабақтар өтеді. Гидтерге, мысалы жаңағы нелерге, қажыларға 1 апта бұрын, жаңағы 5 күн бұрын ұшу алдында арнайы бір дәрістеріміз, сабақтарымыз өткіземіз. И ол жерде уже біз айтамыз, түсіндіреміз. Осындай дайындықтарыңыз болу керек, құрметті қажылар деген сияқты. И оған ол кісілер соған қарай мысалы дайындалады. Яғни басынан бастап мысалы қандай киім-кешекке дейін, болмаса жаңағы дәрілеріміз мысалы болсын, элементарно жаңағы руханиятқа қатысты мысалы кітаптарыңыз қандай, дұғалар кітаптарыңыз деген сияқты, оның барлығы мысалы дайындыққа жатады. Сол үшін оны әрине алдын ала дайындаймыз, айтамыз мысалы. Оған да дайындық керек міндетті түрде. Кейбір мемлекеттерде, мысалы Индонезия, Малайзия сияқты мемлекеттерде, мысалы үлкен қажылыққа 2 жыл, 3 жыл дайындалатындар болады екен. Естігеніміз бойынша. Одан кейін кейбір мемлекеттерде жаңағы 6 айға дейін, 6 ай бұрын дайындық жасайды. Ол жерде кейбір дұғаларды жаттайды екен, мысалы. Одан кейін жаңағы қағбаның макетін қойып, мына жерде былай дұға жасайсыңдар, мына жерде былай дұға жасайсыңдар деп, кәдімгідей 6 ай бұрын дайындықтар жүргізіледі екен да. Сол кезде адам баласы сол жерге барған кезде, ең бірінші адам баласы барған кезде уже примерно түсініп тұрады да. Иә, примерно түсініп тұрады. Даже имтихан тапсырады екен да. Даже имтихан тапсырады, иә. Имтихан тапсырып, имтихан өте алмаса, тағы да имтихан тапсырады, өте алмаса, тағы да имтихан тапсырады деген сияқты. Сондай дайындықтар да бар екен басқа мемлекеттерде. Енді әрине бізде Қазақстанда жаңағы Дулат мырзаның айтқанындай белгілі дайындықтар. Ол рухани жағы и материальный жағы ғой, айтқанда. Керемет, рахмет. Дулат мырза жаңа айтып кетіп жатсыз, қызмет саяхат компаниясының дайындығын айтып кетіп жатсыз. Соны бір ашсақ, дайындық барысы қалай өтеді қызмет саяхатты? Басқа компаниялардан ерекшелігіміз бар бізді, өте көп. Сол ерекшеліктерді айтып кетсеңіз. Енді
ерекшеліктер болғанда мына дайындық болсын, жаңағы неміз болсын, енді әрине ол біздің жалпы қызмет барысында ол бұрыннан бері келе жатқан бізге қалыптасып кеткен нәрсе да. Мысалы жаңағы жиналыстарымыз болсын, жаңа гидтерге арнайы сонда бір не береміз, мысалы тапсырма береміз, алдын ала мысалы кетіп бара жатқан группаға мысалы гидтер уже сол кетпей тұрып, мысалы бұларға полный жаңағы оқу өткізіп отырады да. Мысалы дәріс былайша айтқанда именно жаңа кеткен адамдар, кейбір мысалы қажыларымыз болады, бірінші рет бара жатқандар бар, мысалы түктен мысалы хабары болмайды, мысалы элементарно кейбір адамдар бар, мысалы былайша айтқанда шетелде бірінші рет кетіп бара жатқандар болады. Мысалы соған байланысты енді әрине бізге сондай бір ерекшелік дайындықтар болады. Оның сыртында енді жаңа айтқанымдай бір күн бұрын үлкен бір жиналысымыз болады. Кәдімгідей кез келген группаның алдында бір күн бұрын бізде жиналысымыз болады. Оның сыртында әсіресе мына ол кейбір сұрайды, мысалы не үшін бір күн бұрын? Себебі бізде енді жалпы тек бір қаладан ұшпайды ғой қажыларымыз, жан жақтан ұшу деген бар, мысалы аудан, басқа ауданнан келуі мүмкін деген сияқты. Бұларда мысалы оларға ыңғайлы болу үшін, енді ол тәжірибемен келген нәрсе, оларға жаңағы сол қажыларға ыңғайлы болу үшін бұлар жаңағы бір күн бұрын жинаймыз бұл қажыларды. Ал негізінде основной сабақтарымыз әрине ол жаңа бір апталық сабақтарымыз өтеді. Мысалы ол жаңа көбінде онлайн форматта өтеді, себебі қазіргі таңда енді офлайн жинау біраз қиындау енді шыны керек, бірақ онлайн форматта өткіземіз. Сабақтарымыз болсын, жаңағы үйрететін сабақтарымыз болсын, тағы да бір нелер мәселелер болса талқылайтын. Енді ол жерге қоса кететін тағы да мынандай мәселелер бар. Дулат мырзаға айтқанына қуаттап күштеп қосып отырайын. Дәке, сіз де қосып отырыңыз. Иә, мынандай нәрселер бар. Мысалы дайындық қой оның барлығы. Ең алдымен біріншісі жаңағы біз негізі план жасалады ғой. План жасалады, белгілі жаңағы даталар қойылады. Ол даталарда мысалы біздің қазақ қажыларымызға, осы қазақстандық умрашыларға қай даталар ыңғайлы? Мысалы айтайын, каникул уақыттары, одан кейін басқа да ыңғайлы қандай уақыттар бар. Мысалы сол уақыттарға біз ыңғайластыруға тырысамыз. Бұл біріншісі. Екіншісі, біздің қажылар әрі сенімді, әрі комфортына барып келу керек. Сол үшін ұшақ мәселелерінде өте қатты қараймыз. Мысалы Қазақстанда қазір көптеген авиакомпаниялармен ұшуға болады деген сияқты. Солардың ішінде бізге қайсысы жақсы не береді, жаңағы қайсы жақсы услуга береді деген орысша қосып айта берейік. Иә, қайсы қандай жақсы услуга береді, біз сол авиакомпанияларды алуға тырысамыз. Одан кейін әрине ол дайындық деген кезде ол жерде олардың визалары бар алынатын, олардың ұшақ билеттері бар алынатын. Одан кейін ол жерге жаңағы ар жаққа барған кезде жаңа Дулат мырза да айтып жатыр, қандай дайындықтар болу керек, соның барлығы алдын ала түгел қажыларға, умрашыларға жалпы түсіндіріледі. Оған қоса басқа да дайындықтар деген кезде мысалы оларға берілетін сыйлықтар бар. Мысалы үстеріне киетін жаңағы алыстан қарағанда бір-бірлерін танып қоятындай жаңағы әйел адамдарға абайка беріледі, одан кейін жаңағы ер адамдарға жилетка беріледі деген сияқты, оған қоса рюкзак, сумкалар беріледі деген сияқты, кітапшалар беріледі деген сияқты. Сондай нәрселер бар жалпы. Тамаша, керемет. Маған көрермен ретінде өте қызық. Сервис жайлы айта аламыз ба? Сервис жайлы, мысалы қызмет саяхаттың сервисі маған қызық. Сервис жайында Дәке, сіз айтасыз ба, бастайсыз ба? Ары қарай біз олар немесе сіз бастай берсеңіз болады, бізді артынан қосып. Енді сервис деген кезде жаңағы ең біріншісі біз о жаққа негізі құлшылық жасау үшін бара жатырмыз ғой. О жаққа құлшылық жасау үшін бара жатырмыз. Көп қажылар, енді көп жаңағы сыртқа шетелге шыққан, жаңағы әсіресе Турцияға шыққандар, олар әртүрлі сервисті көріп үйреніп қалған. Мысалы айтайын, енді отельдің кейбір мәселелері болады. Енді Саудияда, Саудовская Арабияда, ол жерде кейбір мәселелер Турциядағы сияқты дамымаған. Мысалы айтайын, 3 жұлдызды отельдер болатын болса, мысалы Турцияда, ол мына жақта, мысалы айтайын, Турцияда 3 жұлдызды отельдердің сервисі Саудияда
5 жұлдызды отельдің сервисі сияқты болуы мүмкін, әртүрлі отельдер. Енді мен оны қазір былай деп нетпеймін, бірақ сондай нәрсе болуы мүмкін. Сол үшін енді біз қызмет саяхаты ретінде айтқанымда жаңағы комфортына барып келу үшін біздің қажыларымыздың толық жаңағындай өздерінің ғибадаттарын жасау үшін негізгі олар демалуға немесе жаңағы турист ретінде қыдыруға бара жатқан жоқ қой. Соны біріншіден ескертіп түсіндіреміз негізі. Одан кейін ол жерге барғаннан кейін олар өздерінің құлшылық жасағанын сезінгеннен кейін сол құлшылықты соңына дейін орындату біздің негізгі мақсаттарымыздың бірі. Мысалы айтайын, таңертең мысалы ұшты, Алматыдан мысалы Жиддаға ұшып келді дейік, мысалы айтып жатырмын. Ол уже жаңағы неге кіреді, ихрам жаңағы зонаға кіреді, я өздерінің несі бар ғой, жаңағы границасы бар. Сол граница шекарадан өткеннен кейін, сол неге миқат деп айтады оған, сол зонадан өткеннен кейін уже адам ихрам десінде, қажы уже ихрам состояниесінде. Ихрам деген қасиетті күйге ену деген состояние ғой. Айтқанда қасиетті күй, нормальный состояние бар, и қасиетті күйге өту деген состояние бар. Содан кейін ол келгеннен кейін, мысалы намаз айтайын, намаздың уақыты, мысалы бір уақыт намаздың уақыты максимум бір 6-7 минут уақыт алуы мүмкін. Ал бірақ умра ғибадаты бір күн, 2 күнге дейін де созылып кетуі мүмкін кейбір умрашылардікі. Сөйтіп ол ұшып келгеннен кейін жаңағы тауафы бар, сафа мен марвасы бар, шашын алғызу бар. Біздің жетекшілердің көбі, жаңағы гид жетекшілердің көбі осыған өте қатты мән береді. Өйткені көп қажылар, көп умрашылар жаңағы тауаф жасайды, сафа мен марва кейбіреулер өтеді, өтпейді, ол жағы ескермей қалып жатады. Оны білмейді де даже, өйткені ол бірінші рет бара жатыр ғой. Бірінші рет бара жатқан адамдарды білмей қалуы мүмкін. Сол үшін біздің жаңағы жетекшілер, енді ол біздің сервистің ең негізгі маңызы деп айтайын, әр қажының умрасын толық өтемеген қадағалайды. Мен естігем, кейбіреулері тауафты 7 рет айналды, бол умра бітті дейді. Ал біздің қызмет саяхат компаниясы рухани тұрғыда ең соңына дейін апарады. Ол өйткені маңызды. Неге? Мынандай мәселе бар. Қажылыққа, умраға кейбір адамдар өмірінде бір рет қана баруы мүмкін. Ол бір рет барғаннан кейін ол жаққа қайта бармауы да мүмкін да. Енді біз жарайды, енді біз барып жүрміз, осы салада жүргеннен кейін, біз көріп жүрміз, осылардың барлығын жасап жүрміз. Ал бірақ ол кісілер өмірінде бірінші рет барып жатыр да ол жерге. И одан кейін қайтып келгеннен кейін де ол бармауы да мүмкін. Сол үшін ол жердегі жасаған ғибадатын толық до конца жасалғанын ол өте маңызды. Дулат мырза? Енді толықтай жауап берген шығар деп ойлаймын. Енді жалпы енді сервис жағынан шынымен де ол жақта өте мәселелер, тоқталатын мәселелер шынымен де көп. Бірақ біздегі осы қазіргі таңда мысалы қарап отырсақ, шынымен де көптеген адам барып жатқан адамдардың енді шетелді көргендері бар, көрмегендері бар деген сияқты. Дегенмен де өмірінде бірақ шансты пайдаланып қалу керек та, ол жақта барғаннан кейін. Оның жаңағы пайдалануына байланысты да ол бізге қатысты да нәрсе уже. Неге десеңіздер, егер біз ол жақта мысалы жарайды, мына жақта билет алып берейік бұл кісілерге, ар жақта қонақ үйіміз алып берейік дейік, одан кейін барып ол жақта трансферімді ұйымдастырып жүрейік. Ал енді жаңа ары қарай мысалы сол жақтағы олардың дұрыс емесін мысалы қараусыз қалса, мысалы Эльмитан жаңа сіз айтып отырсыз ғой, біреулер жаңағы 7 рет Кағбаны айналды да, сонымен жаңағы умра бітті деп ойлап отыр да. Ал негізі шын мәнінде олай емес, шын мәнінде оның басқа да нелер, шарттар бар орындайтын. Дәл сол уақыттарда мысалы егер де біздің гидтеріміз, қызмет саяхат компанияның жаңа жетекшілері сол уақытта оларға мысалы көмек жаңа не бермесе, мысалы осындай аға, болмаса көке, болмаса тәте, апа деген сияқты, сіз әлі толықтай жасай алмадыңыз, әлі жаңа алдыңыздағы жаңа неңіз бар, мысалы басқа да шарттарыңыз бар, соны орындау керексіздер деген сияқты, соларға бір қамқоршы болып сол жақта былайша айтқанда көмекші болып жүрсе, әрине кез келген адам меніңше жалпы оған да риза болады. Біріншіден сол кісі де риза болады, мені әйтеуір біреу уайымдайды, мен дұрыс жасап жатырмын ба, дұрыс емес жасап жатырмын ба деген сияқты. Оның сыртында мысалы мен өзім жалпы практикада мынандай байқадым да, көп адамдар әсіресе енді өздері бара алмаса да не істейді, мысалы ата-анасын жібереді. Енді қазіргі таңда көбісі ата-аналар енді жасы уже кеп қалған кісілер болады, мысалы сол уақыттарда енді көптеген
жас жігіттер жас қыздар мысалы өздері барғысы келеді да, қастарына әйтеуір мені ертіп алып келейін, ертіп барайын деген сияқты. Себебі мен қасында болмасам мысалы басқа адамдар қалай бүйтіп жақсы қарай ала ма екен деген сияқты. Бірақ ертеңгі күні мысалы қызмет саяхатпен апарған жіберген ата аналардың мысалы ертеңгі күні ол кісілер келеді ғой, енді олардан бір отзыв сұраймыз, қалай бар келдіңіздер. Шынымен де көбісі енді %90 былайша айтқанда бәрі риза болады да, и кәдімгідей жаңағы ризашылығын білдіріп айтып отырады. Мысалы шынымен де бізді де ана жақта бала сияқты қарап отырды, көрсетіп отырды, кез келген уақытта былайша айтқанда направление беріп отырды, мына жерде дұрыс жасамадыңыз, мына жерде қателіктеріңізді көрсетіп отырды бізге, и былайша айтқанда туырлап отырды да бізді. Сол үшін мен ойлаймын, даже қазіргі таңда сондай тренд болып отыр ғой, ата аналарын жібереді, бірақ ойымды айтты, мысалы қалайша оларды орындайды, толықтай орындай ала ма деген сияқты. Енді қызмет саяхатпен жүрсе деп ойлаймын да, енді ешқандай бір проблема болмайды деп ойлаймын. Себебі осы уақытқа дейін нені қарап отырсақ, статистикамызды өткенде қарасақ, бізде былайша айтқанда көбісі үлкен кісілер барады екен да қызмет саяхаттан. Оның да бір себебі бар шығар. Себебі бар, әрине. Енді ол жерде мынандай да тағы да нәрсе бар. Мысалы айтайын, Алматыдан ұшып келді, мысалы Джиддаға ұшып келді немесе Мәдинаға ұшып келді. Ұшып келгеннен кейін бізде ол жақта обязательно өздеріміздің қызметкерлеріміз бар. Мысалы былай деп айтайын, мысалы Алматыдан мысалы Эйр Астанаға отырғызып жібердік мысалы. Бірақ біз әр группаға міндетті түрде бір гид қоямыз. Ол бізде обязательно. Өйткені ол гид бірге жүру керек. Ол самолетта да бірге болады, ол ары қарай түскенде де бірге болады, жалпы бірге жүреді. Бірақ мынандай емес, мысалы айтайын, группаны жақтан жинадым да, ана жаққа қарай салып жібердім, ана жақта сол жақтағы технический гид күтіп алды деген сияқты. Ондай емес, бізде обязательно группада солармен бірге бастан соңына дейін жүретін бір гид болады. Енді ары қарай түскеннен кейін, мысалы айтайын, ұшақпен ұшып келіп қондық, қонғаннан кейін жаңа паспортный контроль бәрін өткеннен кейін ар жақта уже біздің адамдар уже автобусын бәрін дайындап қояды. Одан кейін біздің гид сол жақта күтіп тұрады. Жаңағы біздің самолеттағы гидпен, жаңағы не гидпен, сыртта тұрған, аэропорт ішінде тұрған гид уже бір-бірімен связьға өтіп, міне өтіп жатырмыз, міне қажыларымыз, мен жіберіп жатырмын қажыларды сыртқа қарай аэропорттың ішінен, сіз күтіп алыңыз. Ар жақтан ол күтіп алып бәрін жинап отырады. Жинап отырады да, сосын ана кісі арт жақта біреу қалып қойған жоқ па деп, арт жақтаған барлығын алып шығады мысалы. Сөйтіп автобусты күтіп қалу немесе басқа да нәрселер енді анда-санда болғанымен, бірақ көп болмайды ондай нәрсе. Өйткені бұл сервистің бір несі, жаңағы сервис деп сұрап жүрсіз ғой. Келді, қажыларымыз көп, ешкімді күтпей, аэропортта күтіп қалмай жаңағы келеді да, автобустарына сразу отырады. Ол автобуспен отырғаннан кейін отеліне келеді. Отеліне келген кезде, мысалы айтайын, кейбір мәселелер Саудовский Арабияда көп нәрсе ақшаға келіп тіреледі жалпы. Сол үшін мысалы кейбіреулері мысалы таңертең ұшып келді, отельді түстен кейін келе алады. Өйткені дүниежүзілік практикалардың барлығында отельдер сағат 4-тен кейін чек-ин алады, мысалы 4-тен кейін кіргізеді. Біз таңертең келген кезде, мысалы айтайын, таңертең сағат 10-да келді ма, мысалы уже аэропортқа түсті ма, біз уже бір күн бұрын чек-ин алып қоямыз да. Қажыларымыз отельдің алдында күтіп отырмасын, немесе шаршап келген кезде отеліне тікелей кірсін, отеліне кіргеннен кейін бір рахаттан демалып алсын деген сияқты. Сондай мәселелер бар. Оның барлығы әрине сервис. Одан кейін отельға келген кезде де мысалы көп жағдайларда отельға кіру үшін, мысалы айтайын, отельдің бөлмесі тазаланған ба, тазаланбаған ба, немесе жаңағы басқа да жағдайлар. Біздің сол жақтағы қызметкерлеріміз енді 30-ға шақты, 35 шақты қызметкерлер бар. Олардың барлығы отель дайындап қояды. Отельдің жаңағы төсектері ауыстырылған ба, ауыстырылмаған ба, тамақтары қандай деген сияқты. Кейбір отельдерде мысалы енді жан-жақтан келгендіктен, мысалы индонезияларға ащы тамақ ұнайды деген сияқты мысалы. Бізге қазақтарға мысалы бізге өзіміздің етті тамақ ұнайды деген сияқты, Азия тамақтары ұнайды деген сияқты. Сол тамақтардың бәріне мән береміз. Мысалы ол өте маңызды. Өйткені ана жаққа 7 күн 8 күнге барған кезде андай ашты палау жеп отырсаң, біраз қиындау. Яғни қажылардың комфортына әрдайым биікте. Иә, қажылардың комфортпен және сенімділікпен барып келу біз үшін өте маңызды негізі.
менің бір ненді айтуға бола ма, жақын күндері осыдан бір ай бұрын бардым қызмет саяхатпен. Бағдәулет ұстазға ассалаумағалейкум көріп отырса, өте керемет ұстаз. Бір ерекшелігі гид және ұстаздық қызметі бар екен. Яғни барлығын керемет түсіндірді, күтіп алуы да барлығы керемет болды. Ешқандай артық уақыт күткен жоқпыз. Ана автобуспен келдік, намазымызды оқып алдық, ата-енемізге бардық, барлығы ашық болды. Сол Бағдәулет ұстазға алла разы болсын деп айтқым келген. Иә, ол жерде жетекші гидтардың біліктілігі маңызды. Өйткені мысалы жаңағы қағбада айналып жүрген кезде мысалы кейбір қателіктер жасап қоюы мүмкін. Жаңағы иісті сулар сеуіп қоюы мүмкін, немесе басқа да бір нәрсе жасап қоюы мүмкін. Ол жерде оның қателігі қандай? Егер оны жасасан умрасы бұзыла ма, бұзылмай ма, немесе толыққанды бола ма, болмай ма деген сияқты. Кейбір кісілер мысалы былай болады, айтайын, мысалы келетті, мысалы умрасын жасайды, шашын алғызбайды, бірақ душқа кіріп, сабындап, жуынып нететті, мысалы. Ол деген уже былай айтқанда кәдімгі өзінің несі бар. Ақысы бар. Өзінің үкімдері бар. Оны жаңағы жетекші гид ұстаздар соның қандай үкім, қандай нәрсе екенін барлығын біліп тұрады. Жаңағы сұрақ сұралған кезде, мысалы мынандай осылай жасадым ұстаз деп сұраса, ол ұстаз сол жерде толыққанды жауабын береді. Толыққан жауабын береді, и ол кісі де құлшылығын дұрыс жасаған болады. Барлығын түсіндірді. Қосарыңыз жоқ па, Болат мырза? Қабыл болсын. Умраға бар келдіңіз ба? Рахмет. Енді басқа да нелер бар, жалпы басқа да сервисқа енді айтатын болсақ, негізі көп нәрселер бар, бірақ ақылымызға келіп жатқандар осылар енді. Негізі көп нәрселер бар. Тағы бір сұрақ. Қызмет саяхат компаниясында 10 күндік программасы бар. Яғни ол артықшылығы ма, құндылығын айтып кетсеңіз, 10 күндік программасының. Артықшылық деп санаймыз оны. Қазіргі таңда мен байқап жатсам, көбінде мынандай тренд болып отыр да, неғұрлым қысқа болған дұрыс деп соған қарай кетіп жатыр да, мысалы, көп фирмалар, көп нелер, адамдар да мысалы болсын, и сұрап жатқан кезде де сондай талаптар келеді да бізге, мысалы, жаңағы андай қысқа бір программаларды жасамайсыздар ма деген сияқты. Неге сол жаңағы 10 күндік бағдарлама болмаса 9 күндік бағдарламаларды әлі қойып жатсыздар деген сияқты. Енді ол жерде мен былай деп айтайын, жалпы умра дегеніміз енді шынымен де ол бір үлкен бір құлшылық біріншіден. Екіншіден сіздер енді көп адамдарға айтатын, мысалы, ниет қылып жатқандар, мысалы, әйтеуір болашақта Құдай қаласа барам дейтіндерге айтарым осы да, мысалы, сіздер енді кім біледі, мысалы, Алла біледі ғой, шыны керек, біз қанша өмір сүреміз, мысалы, кейбір адамдар мысалы өмірінде бір-ақ рет шынымен де барады, сол уақыттарда енді қарап отырсаңыз, мысалы, бір жылдың ішінде 10-ақ күн, 10 күнде, мысалы, неужели жаңағы соған бір арналмасқа деген сияқты біріншіден бір сұрақ ол, да. Екіншіден, сіздер баратқан жер, мысалы, ол жаңағы бір сіздер үшін бір Турция, Мальдив болмаса бір жаңағы море, там андай бір нелер туристік емес. Оны да түсіну керек, потому что кейбір адамдар айтады, менде уақыт жоқ, мен тез арада андай жасауым керек. Ол түсінікті, ол уақыт ешқашан да жетпейді шыны керек та. Ол любой уақытта дүние деген артынан всегда әйтеуір уақыт жетпейді деген сияқты. Оны бәріміз түсінеміз. Дегенмен де мына умра дегеніміз оған енді именно осы біз былайша айтқанда жаңа Архат мырза да айтты ғой, умра дегеніміз бұл бір құлшылық. Біз мысалы дәл солай қалай біз намазға тұрған кезде біз уақыт табамыз ғой. Болмаса ораза ұстаған кезде біз уақыт табамыз ғой. Дәл солай бір умраға да уақыт табыңдар, бір 10 күндікке неге умраға уақыт табуға болмайды деген сияқты. Соны бір сұрақ қоямын да көбінде енді келіп жатқан қажыларға. Одан кейін барып жаңағы именно неге 10 күндік? Әрине, ол 10 күн ішінде мысалы көптеген программалар жиынтығы бар ол жерде, мысалы Меккеде арнайы программаларымыз бар, Мединада арнайы программаларымыз бар. Оның барлығы бұрыннан бері бізден тәжірибемен келе жатқан нәрсе де. Біз мысалы ол программаны кеше ашқарған жоқпыз. Болмаса біз кеше ашылған фирма емеспіз, толықтай жаңағы сол жаққа барғаннан кейін ем ярахат жасайтын, жаңа айттым ғой, мысалы сервисте, ол сервиске де жатады бір жағынан. Қарап отырсаңыз, біз былайша айтқанда 7 күнге сыйғыздыруға болады ол программаны, бірақ қалай болады ол?
ол жақта адам барады, былайша айтқанда бір шаршап тұрып адам мысалы бірден сразу оған ана неге кірісіп кетесің, одан кейін бар тез тез ана жаққа барыңдар, тез тез мына жаққа, былайша айтқанда жүгіріп тұрып жүреді да. ойлаңыз, енді сіз де осы жақында барып келдіңіз. Біз барғанда біз подольше қалғымыз келді. Артықпен сол ғой, адам баласы айтып жатырмын ғой, мысалы барған кезде мысалы мына жақта бірінші ойланады, енді ниет болады ғой, әйтеуір бір жаққа көреді, мысалы бір рекламаны көреді, мына осы қасиетті жерге барайыншы деген сияқты бір ой туады да адамда. Одан кейін барып ойлайды, так 10 күнге 10 күн көп қой, 10 күн не істеймін ол жақта. Адам былай деп ойлайды да, мен ол жақта, біз ол кісі ол жаққа барғаннан кейін бір рет жаңағы мешітті көреді, екінші жаңағы басқа бір мешітті көреді, сонымен жаңағы басқа 8 күн не істеймін деген сияқты. Сондай ой болады. Енді көбінде солай деп ойлаймын енді. Бірақ ол жерде мысалы біз адам келген кезде біз уже ол кісіге түсіндіреміз. Сіздер баратқан кезде бірінші жаңағы Медина қаласына барасыздар, Мединада осындай программамыз болады. Күнделікті жаңағы сіздер былайша айтқанда уақыттарыңыз да болмайды. Сіздер біздің программамыз жүрген кезде сіздерге даже 10 күн аз болып қалады деп. Неге? Себебі жаңағы Мединада бізде өзіміз күнделікті программамыз бар. Тарихи жерлер болсын, жаңа пайғамбарымыз мешіті болсын деген сияқты, барлығы осы жақта бір арнайы бір программаға бір жоқ дегенде бір жарты күн болмаса бір күн кетеді. Оның сыртына 3 күн Мединаға болды. Ары қарай мысалы тағы да 7 күніміз қалды. Яғни былайша айтқанда біз арнайы Мединадан келе жатқан кезде біз не істейміз, мысалы Зулхулейфа деген жерге ихрамға адамдар кіреді. Ол да мысалы пайғамбарымыз сүннеті. Кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Мединадан Меккеге бара жатқан кезде қай жерден кірген? Зулхулейфа деген жерден кірген, миқатқа мысалы ихрам сол жерден келген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Оны былайша айтқанда бір жағынан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірінші барып сәлем береміз, енді мешіт набауи. Екіншіден оның сүннетін орындаймыз ана жерде. Ол былайша айтқан кейбір мына жағдайдағы да сұраққа мысалы кейбір адамдар сұрайды, неге сіздер жаңа Мединадан Меккеге автобуспен қойып жатсыздар? Қазіргі таңда мысалы 2 сағаттық или там жаңа бір жарым сағаттық пойызбен баруға болады. Әрине баруға болады. Ол болады баруға, бірақ бұл жерде екінші мәселе бар да, сіздер пойызбен барған кезде сіздер Зулхулейфадан кіре алмайсыздар ихрамға. Дұрыс қой? Былайша айтқанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сияқты мысалы Зулхулейфа деген жерге уже кіре алмайсыздар. Әрине кіресіздер, енді миқаттан өтесіздер, бірақ дәл мешітке мысалы кіріп намаздарыңызды оқып олай жасай алмайсыздар. Бұл жерде әрине сәл болса да ұзақырақ болады. Енді былайша айтқанда 5-6 сағат уақыттарыңыз алуы мүмкін. Бұл жерде мысалы 2 сағат болса, мына жерде 5-6 сағат автобуспен баруы мүмкін, бірақ үлкен ғибадат тұр да ортада. Яғни ғибадат таңдаймыз ба, комфорт таңдаймыз ба, тағы да бір сұрақ қойып отырмыз да мына жақта. Ол да бір уақыт алады. Одан кейін барып мысалы Меккеде Мүкәррамада мысалы барған кезде ол жерде де бір-ақ умраны жасатқызбаймыз ғой. Ол жерде групповой жоқ дегенде біз 3 умра жасатқызамыз. Бірінші жаңа Зулхулейфадан кірдік, умра жасадық, білесіздер. Одан кейін барып арнайы жаңағы ең көп танитын жер мысалы мешіт Айша, Танғи мешітін білетін. Енді Әл-Харамның маңайында болған жаңағы бар кетсе бір 10 минуттық жер, миқатты жер. Оған да апарамыз Құдай қаласа, енді оны бәрі біледі. Ал оның сыртына тағы да мысалы тарихи жерлер бар ма? Бар. Миқатты жерлер ма? Олар мысалы жаңағы Худайбия, Жирани деген жерлер мысалы. Оны көбісі мысалы біле бермейді. Әсіресе барған қажылардың өзінде мысалы біле бермейді оларды. Енді біз білетіміз мысалы 5-6 миқатымыз бар. Кіретін ихрамға кіретін ниет еткен жерлер. Бірақ енді барлығын әрине апара алмайтын шығармыз, себебі уақытта да жеткіліксіз. Бірақ жоқ дегенде енді мына Худайбия деген білесіздер, алғашқы мүшриктермен отырған келісімшарт жасалған жер мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Оған мысалы апарамыз. Ол тарихи жер ма? Тарихи жер. Ол бір жағынан былайша айтқанда тарихи жерлерді апарамыз, екінші жағынан жаңа умраға жасатқызамыз да қажыларға. Оның сыртында жаңағы былайша айтқанда өзіңіз білесіз ғой, барған кезде бір умраны жасау үшін жоқ деңгейде жарты күн кетеді. Әрине. Оның сыртында демалу бар, дұрыс қой. Одан кейін барып мысалы ол 1 күн кетті. Біз мысалы айтқанда 3 умра жасатқызсақ, уже 3 күніміз кетті былайша айтқанда. Оның сыртында тағы да басқа да бір программалар бар, мысалы Меккеде тарихи жерлер мысалы бар. Онда экскурсиялар бар, мысалы автобуспен апаратын экскурсиялар бар, мысалы жаяу апаратын экскурсияларымыз бар деген сияқты. оның барлығы не болады? Талап етеді уақытты. Дұрыс қой? Сол үшін оның барлығын былай қосқанда енді комфорт орналасын жасау үшін оның барлығы жоқ дегенде 7 күн кетеді оған. Сол үшін енді былайша айтқанда общий 10 күндік бағдарлама кетеді оған. Енді мен ойлаймын енді оған енді шыдауға болатын шығар, и уақытта табуға болатын шығар. Негізі жаңағы Дәкең айтып отыр ғой.
не деп айтып жатыр ғой, мысалы зүлхулейфадан мысалы Аха. айтайын, таңертең мәдина мүнәуарадан шыққаннан кейін зүлхулейфаға тоқтайды, зүлхулейфада ихрамға кіреді, жаңағы ол жерде дұғалар жасайды. Оның өзі Мекке мүкәррамаға дейін барып ол жақта умраны бәрін бітіруге оның өзіне бір күн кетеді да, негізі жолдың өзі бір күн кетеді. Енді мысалы қазір қысқа турларды қарайтын болсаңыз, мысалы 6 түндік турлар болатын болса, енді бір күнін өзі ұшып бару болады. Мысалы ұшып бардың мешітке, жаңағы Мәдина Мүнәуара болсын немесе Мекке мүкәррама болсын, қай қалаға барсаң да ең бірінші күн сол жаңағы орналасумен өтеді. Одан кейін арада тағы да бір күн, ол стабильно, енді жаңағы пойызбен немен қысқартқанымен бәрі де бір күн сол жолға кетеді. Ол жерде тағы да бір күн, мысалы Мекке мүкәррама мен Мәдина Мүнәуарасы тағы да бір күн кетті ма, енді қарасаң, мысалы 6 күннің жаңағы бір күн бару жолмен кетті, ортада тағы да жолмен кетті. Сол кезде құлшылық ғибадаттарға аз-ақ уақыт қалады, өте аз уақыт қалады. Мәдина Мүнәуарада максимум жүретін болса, сол бір күн, бір жарым күн ғана жүре аласың. Енді әрине ол жерде кейбір нелер бар, мысалы Құба мешіті бар, Қыблатайын, 2 қыблалы мешіт бар, мысалы пайғамбарымыздың мешітінің өзінде қанша тұнып тұрған тарих бар деген сияқты, оның барлығын түсіндіріп, оның барлығын көрсетіп, сол жердегі нәрселердің барлығына ол өте аз уақыт. Одан кейін жаңағы мен өзі көп айтамын да, не деп айтамын да, анау чтобы хорошо работать, надо хорошо отдыхать дейді ғой, былай айтқанда. Дәл сол сияқты жақсы құлшылық жасау үшін жақсылап демалу керек. Мысалы үлкен кісілер, енді әрине біз ол жаққа демалу үшін, жаңағы жату үшін баратқан жоқпыз ғой, бірақ сонда да умра ғибадат жасап келгеннен кейін 10 километр, сіз мына жақта күнде 10 километр жүріп жатқан жоқсыз ғой, 7 километр, 5 километрге дейін, 10 километрге дейін жүрістер болып кетеді. Сол кезде қажыларға мен өзімді айтатым, бір умра жасап келгеннен кейін міндетті түрде жақсылап тұрып демалып алыңыздар. Әрине. Өйткені бізде қажылар көбінесе қалай жасайды? Мысалы самолетпен ұшады, самолетте ұйықтайды. Бірақ отырып ұйықтаған, жоғарыда ұшып барады ұйықтаған, ол ұйқы емес, ол ұйқы емес. Ол ойлайды, жаңағы ментально ойлап тұрады да, жаңағы мен ұйықтап алдым, мен демалып алдым, мен нормальнымын деп. Бірақ на самом деле олай емес. Әсіресе үлкен кісілер, мен жаңағы жүгіремін, мен ғибадат жасаймын, бүйтем деп өздерін қинап алуы мүмкін. Сол үшін біз міндетті түрде оны жетекшілерді, жаңағы біздің жетекшілер академиясы бар, сол жетекшілер академиясында да осы мәселелерді барлығы түсіндіру. Жетекшілерді, оны бізде бірінші күн барып жатқан жетекшілер емес қой, олар да қанша рет барып әбден осы нені барлығын білетін. Міндетті түрде демалтамыз. Қажылар обязательно демалу керек. Одан кейін адаптация болады. Жаңағы любой жерге барған, мысалы бұл жақта қазір Алматы, Астана, мысалы біздің жақтар суық қой, мысалы ар жаққа барған кезде ол адаптациядан өту керек. Бәрі де адам баласына, әсіресе үлкен кісілерге, 40-тан асқан, 50-ден асқан адамдарға бәрі де адаптация керек. Сол үшін демалу керек. Ал 6 күн ішінде асығыс, анжаққа мұнжаққа, мысалы кейбіреулер 3 күн деп сұрап жатады, даже 3 күнге барма программа деп сұрап жатады. Ол өте асығыс болады да, асығыс, жаңағы өзі не істеп не қойғанын білмей қалады. Мүмкін барған шығар, енді бірінші рет, екінші рет, үшінші рет умраға барып жатқан адамдар болуы мүмкін, бірақ сонда да жаңағы Дәкең айтқан сияқты жылына можно же бір 10 күнді арнауға деген сияқты әңгіме ғой. Құрметті көрермендерге, тым уайымдамаңыздар, 10 күнде өте аз уақыт болады. Біз барғанда ақпараттар кіре берді, Алланың мейірімін түсінесіздер, иманыңыз кемелдендіреді Алланың қалауымен. Ұстаздардың ақпараттары өте көп. Яғни біз өзіміз уақытты сұрап алдық қой. Ата-анамызға бір киімдер алу керек, барып қайтайық деген сияқты. Яғни уақыт өте аз болады. 24/7 ақпарат, тарихи жерлер, құлшылық, ол жақта былайынша өте көп көретін жерлер. Қайта алмай кетесіздер, яғни тағы бір апта қалайыншы деген сияқты. Ал былай айтуға бола ма? Мысалы ораза, Рамазан айы 11 ай бойы тамақ жейміз да, бір ай демалдырамыз дейді ғой, немізді, асқазанды. Сол сияқты 365 күн жұмыс істейміз, не істейміз, жүреміз, ойнаймыз, өмір сүреміз, 10 күн бойы жүрегіміз тынышталдыратын жерге барамыз деп айтуға бола ма? Яғни жүрегімізді демалдырамыз, тыныштықты сезінеміз деп, қасиетті мекендерге.
келістіруге бола ма? Енді әрине айтуға болады. Неге десеңіздер, енді ең бастысы сіздер қасиетті жерлерді Алланың үйіне барасыздар. Ол Мекке Мүкәрраманы, жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жатқан жерге барасыздар. Ол мысалы білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жатқан жерде Рауза Мутахара деген жер бар мысалы, иә. Ол жаңағы былайша айтқанда жер бетінде бір жәннаттың бір жері. Ол жерде мысалы барып былайша айтқанда 2 ракат намаз оқуының өзі былайша айтқанда жәннатта оқығандай бір деп саналды. Сол үшін ол жақта өзі бір ерекше бір әсіресе Медина қаласында ерекше бір сондай бір сезім болады адамдарда, андай бір былайша айтқанда жүрек тыныштығы дейді ғой. Енді шынымен де қазіргі таңда мынадай көп психологтар айту бойынша мысалы айтып отыр ғой, енді қазір трендте былай адам өз-өзін тану керек деген сияқты, иә, былайша айтқанда психология жағынан жаңағы өз-өзінде былай внутренний мир, успокоение дейді ғой, неше мысалы табу керексіңдер деген сияқты. Медитация болсын де, мысалы қазір мен ойлаймын, ол нағыз медитацияның жері сол. Мекке Мүкәррама және Медина Мүнәуарада бар ғой, шынымен де. Себебі өзім практикада мынандай нәрсені көргем да, бір кісі мысалы келіп бай айтқан ғой, осылай апармаған жеріміз қалмапты дейді да, баламызда сондай бір расстройство болып отыр дейді да. Енді депрессия дейді ғой қазіргі таңда. Депрессияға түсіп қалды, ішіп жатқан дәрілер көмектеспейді. Оның сыртында жаңағы психологтарға апарамыз, олар да нәтиже дұрыс бермейді деген сияқты. Енді соңғы неміз қалды дейді да, мүмкін осы бір қасиетті жерге біреулерден естіп қалған ғой, бір бар көрейік деген сияқты. Енді баласы шынымен де былай намазда емес, кәдімгідей енді былай енді не біледі, мұсылман, былай қандай намазда емес. Сөйтіп ол кісі барады. Жаңа Мекке, жаңа умраға барып келеді. Барып келгеннен кейін анау жаңа кісі, былайша айтқанда қажымыз дұрысталады да, біріншіден намазға тұрып кетеді. Намазға тұрып кетеді Алланың қалауымен әрине. Екіншіден жаңағы осы депрессия деген нәрсені былайша айтқанда уже мүлдем ұмытып кетеді да, былайша айтқанда. Мен шынымен де былайша айтқанда енді көбінде қазіргі таңда былай депрессия дегеніміз ол дүниелік мәселелер ғой. Тіреліп жатқан нәрсе дүниелік мәселелерге қарап отырсаңыз. Сол үшін мысалы мына нағыз мысалы ол жерде былайша айтқанда депрессияның жойып тастайтын жер, мне кажется, осы Мекке Мүкәррама Медина Мүнәуарада. Әрине. Енді әрине Алланың қалауымен, бірақ дегенмен де бұл кісіге сондай бір хидаятқа ие болды да. Дегенмен де бәлкім кімге әрқалай ғой. Дұрыс, рахмет көп. Алла разы болсын. Мынандай бір сұрақ туындап отыр да. Қызмет саяхат компаниясының қандай тарихи жерлерге барамыз? Қызмет саяхат компаниямен атап өте аламыз ба? Иә, әрине. Енді жаңа айтқанымдай 10 күндік бағдарламаның ішінде біз біріншіден енді Мединадан бастайық. Медина Мүнәуарада әрине бірінші пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мешітіне барамыз. Ең бастысы сол. Одан кейін Жаннатул Муғалла деген жер бар мысалы, қаншама сахабалар жатқан жерлер мысалы. Оның сыртына мысалы пайғамбарымыз мешітінің қасында жаңа мешіттер бар. Тарихи мешіттер мысалы. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху салған мешіттер деген сияқты. Омар ибн Хаттаб, Хазірет Алиның мысалы мешіттер салынған жерлер бұрындан келе жатқан. Оның Ғамма мешіті мысалы бар, мысалы білесіздер, иә, барған кезде көрген шығарсыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алғашқы рет сол жерде жаңа оқыған кезде не істеді? Жаңбыр сұрады. Мысалы оны тарихи жер мысалы, иә, қарап тұрсаңыз. оның сыртында Мединада, Медина Мүнәуарада Құдай қаласа Құба мешіті бар, білесіздер, мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзі салған мешіті. Оның сыртында жаңа Қиблатайн мешіті білесіздер. Қиблатайн мешіті жаңа екі қыбла мешіті деп айтады енді қазақ тілінде. Білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи кезінде жаңағы 5 уақыт намазында оқыған уақытта екі ракат оқып, енді бұрында Әл-Ақсаға қарап тұрып намаз оқыған еді ғой мұсылмандар. Кейін жаңағы сондай бір Алланың қалауымен уақи келеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи екі ракат намаз оқыған кезде 5 уақытында не істейді? Жаңағы бұрылып кетеді. Қалған 2 ракат намазды жаңа Әл-Харам мешітіне қарап жаңа оқиды. Сондай мешіт Қиблатайн деген мешітіміз бар. Ол жаққа Құдай қаласа апарамыз. Оның барлығы мысалы тарихи жерлер. Оның сыртында жаңағы арнайы өзі бір енді қажыларымызға көп ескертеміз. Мына Медина Мүнәуарада болған кезде біз сіздерде арнайы бір құрма бақшасына барамыз. Ол жерде енді
көптеген құрма түрлері бар. Біріншіден жаңағы ол жақта бір кішігірім бір ас ұйымдастырамыз қажыларымызға. Оның сыртында ол жерде алатын құрмалар болады, Құдай қаласа. Оның барлығын сол жерде ұйымдастырамыз. Әл-Жуа дейтін құрма бар, ол Медина қаласында өсетін құрма. Тек қана, иә. Иә, жалпы негізі түрлер, құрманың түрлері өте көп. Ең атақты әрине пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі еккен әл-Жуа құрмасы. Иә, ол біріншіден ең атақты болып саналады, негізінде ең қымбат болып саналады, шыны керек. Бірақ оның да несі, емі де қасиеті өте көп адам үшін. Ал негізінде құрманың түрлері өте көп. Былайша айтқанда 19-ға жақын құрма түрлері бар негізі. Именно жаңа осы Медина қаласында өсетіндер. Ол жерде еще некеде жаңағы зиярет жерлерінің біреуі Ухуд тауына барылады. Мекке қаласында. Иә, жоқ, Медина қаласында. Медина қаласында. Медина қаласында айтып жатыр ғой. Ухуд тауы бар. Ол жердегі үлкен Ухуд соғысы бар. Ухуд соғысындағы жаңағы кейбір тарихи моменттер бар. Солардың барлығы жалпы сол жерде түсіндіріледі. Оған қоса Хендек бар. Хендек соғысы бар ол жерде. Сол жердегі кейбір моменттер жаңағы сол моменттердің барлығын жетекші біздің ұстаздар түсіндіреді. Оған қоса енді мына Ухуд тауы болсын, жаңағы не болсын, оның да бізге беретін сабағы нелер өте көп. Мысалы, былай қарасаңыз, енді өзіңіз барыңыз ғой. Мысалы, былай қарасаңыз, Ухуд тауы өте үлкен тау негізі. Соның мына жерде жаңағы кішкентай бір тағы да бір садақшылар тұратын жері бар. Мына жерде білесіздер. Пайғамбарымыз айтқан ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан ғой, адам баласына егер қанағатшылығы болмаса, мына Ухуд тауындай алтыны болса, егер ол адамның қанағатшылығы Ухуд тауындай. Енді былай неге сөйтіп айтқан? Енді сол кезде былай қарасаңыз, Ухуд тауы әрі үлкен, әрі қараған кезде барлығы көрініп тұрады да. Мысалы, Алматы тауларына қарасаңыз, мына жағы бітпейді, ал кете береді, мына жағы бітпейді, кете береді ғой. Ухуд тауына қарасаңыз, былай өте үлкен, бірақ көрініп тұрады да көзге. Сол кезде пайғамбарымыз айтқанда, Ухуд тауындай алтын берілетін болса, ол адамға қанағатшылығы болмаса, тағы да бір Ухуд тауындай алтыны болса екен деп сөйтіп тұрады екен да. Сол үшін естігем, Ухуд тауына қарасаң, көзінің андай проблемасымен адамдар шешіліп кетіп жатыр дейді. Яғни минусы бар адамдар кәдімгідей плюс көріп 100%. Мүмкін, иә. Ұстазымыз осыны жеткізді бізге. Иә, мүмкін. Ондай да болуы мүмкін, иә. Рахмет, Архат мырза, Дулат мырза. Келесі сұрақ, гидтеріміз жайлы айта аламыз ба? Және радио гид туралы айтып кетсек. Гидтер жайлы мен айтайын, радио гид жайлы Дулат мырза айтсын, жақсы түсіндіреді ол кісі. Гидтар енді бізде өзіміз енді как программа ретінде жасағанбыз. Академия гидов деген сондай не. Гидтер академиясы деп айтайық па, жетекшілер академиясы деп айтайық па. Ол жерде белгілі жетекшілеріміз бар. Одан кейін біз негізі жалпы жетекшілерді дайындаған кезде ең алдымен, мысалы айтайын, жаңадан бір кісі мен жетекші боламын дейді, мысалы, ол жетекшіні біз дайындауымыз керек. Ол міндетті түрде аз да болса діни білімі болу керек. Мысалы, енді Нұр Мүбарак университетінде оқығандар болады, араб тілін білетіндер болады деген сияқты. Немесе бізде қазір көп жаңағы шетелде оқығандар, оның сыртында жаңағы сол Сауд Арабиясының өзінде оқығандар бар, оның сыртында жаңағы Иорданияда оқығандар бар, араб мемлекеттерінде оқығандар бар. Сондай жігіттер гид боламыз деп өздері бізге талап білдіреді. Содан кейін біз оларды міндетті түрде ал міне саған группа ал жүре бер деп айтпаймыз. Оларды біз өзіміз дайындаймыз. Дайындаған кезде ол міндетті түрде сол жаққа барып келу керек. Опытный гидтардың жанында барып, көріп, қалай олар жұмыс істеп жатыр, қалай адамдармен обращаться ету керек, сол жердегі непонятный ситуациялардан қалай шығу керек деген сияқты сондай нәрселердің барлығын өз көзімен көреді. Өз көзімен көріп, толыққанды практика жасап келгеннен кейін біз оларды гидтік жаңағы жетекшілік
ке аламыз, жетекшіге өткіземіз. Әрине ол жерде өте көп маңызды, жетекші өте маңызды. Жетекшінің Қазақстаннан алып барып, Қазақстанға толығымен аман сау апарып алып келу өте маңызды. Жаңағы айтқанымыздай, үлкен кісілерде болады. Ол жерде мысалы элементарно, мысалы отельға келдік, отельдің Wi-Fi-ын қосып беріңіздерші дейді. Мысалы Wi-Fi-ын қосып беру, немесе жаңағы гидтарымыз біздің сол бөлмесінің тазалығы дұрыс па екен, жаңағы суы дұрыс ағып тұр ма екен, мысалы элементарный нәрселер былай айтқанда. Технический моменттар ғой былай айтқанда. Сол жағы бар. Оның сыртында жаңағы сұрақтар да болады. Құлшылық ғибадат жағы. Мысалы мен былай оқып қойдым, мына жерде былай жасап қойдым, мына жерде зәм-зәм ішуге бола ма, болмай ма деген сияқты сұрақтар. Мына жерде оң аяқпен кіру керек па, сол аяқпен кіру керек па деген сұрақтар көп, сондай моменттар, сұрақтар көп болады. Мысалы мен қолымды тек қана мысалы алақанымды ғана жуып қойдым, немесе полный жуып қойдым, немесе полный денемді жаңағы душ алып қойдым, сол кезде мен не істеуім керек деген сияқты. Осы кезде жетекші толыққанда түсіндіреді. Мысалы жетекшіге көп нәрсе байланысты, маңызды. Жаңағы Мәдина Мүнәуара болсын, Мекке Мүкәррәма болсын, жаңағы Худайбиядегі мысалы сол жердегі болған оқиғалар, пайғамбарымыздың келісімшарттары, мысалы соның барлығын дұрыс түсіндіру, жаңағы сол жердегі біздің барып жатқан умрашыларымыз, қажыларымыз соны толыққанды меңгеру, ол біздің жетекшілердің негізгі жұмыстарының бірі. Аллаға шүкір, жетекшілеріміз жақсы. Қажыларымыз келген кезде жетекшілерден өте риза болып келеді. Содан кейін қарым-қатынастар да өте жақсы, Аллаға шүкір. Айтқандарыңыз бәрі болды. Алланың қалауымен бағдаулы сөзге тағы да ассалаумағалейкум. Керемет ұстаз. Құрметті көрермендер, Қызмет саяхат компаниясы желтоқсан қаңтар айларында умра құлшылығын жасауға сіздерді шақырады. Сеніммен және комфортпен құлшылықтарыңызды өтегілеріңіз келсе, астыда номер бар, және сілтемеге өтіп, менеджер толық ақпарат береді. Күтеміз. Дулат мырза, радио гидіміз жайлы айтып берсеңіз, көрермендерге өте қызық. Радиогид демекші, енді ол қазіргі таңда современный нәрсе. Онда құдай қаласа біз қазір жаңартып жатырмыз. Оның алдында негізі қолданып жүрген едік. Радиогид дегеніміз енді былайша қысқаша түсіндіре кетейін. Мекке, Мединада жүрген кезде енді гидтің басында, мысалы группаның басында 30 шақты группаның басында енді бір гид болады, Сол бір гидті мысалы енді былайша 30 адамға кей кездерде мысалы жақын адамдарға енді естілетін шығар, бірақ енді арттағы тұрғандарға мысалы адамдарға уже естілмейді. Енді өзіңіз мысалы жақында барып келдіңіз, көрген шығарсыздар мысалы ондай мәселені. Сол үшін енді ол нәрсе керек, міндетті түрде керек, біз оны сол үшін қолданып жатырмыз. Енді қазіргі таңда біз обновление жасап жатырмыз. Неге десеңіздер, мысалы біз бұрыннан бері келе жатқан қолданып жүрген радиогидтерді сәл кішкене устаревший модель болып жатқаннан кейін біз қазір жаңадан модельдерді алып жатырмыз. Ол одан да мықты, жақсы, сервис жағынан, не жағынан, мысалы качество жағынан да жақсырақ болып отыр. Енді мен ойлаймын, алдағы уақытта қажыларымызға одан да жақсы не беріледі, мысалы мүмкіншілік болады, есту жағынан, құлшылықта мысалы рахат жасауға деген сияқты. Енді жалпы қысқа түсіндіре кетейін, радиогид дегеніміз арнайы мысалы аппарат беріледі. Мысалы основной носитель микрофон ол біздің гидімізді қолданады, ал қалғандарда мысалы наушник ретінде қолдана береді оны. И жаңағы былай көбінде мысалы оны қай жерде қолданатын жерлері арнайы мысалы тауафта, ол жерде білесіздер мысалы көптеген адамдардың арасында айғалып айтуға мысалы ыңғайсыз болады. Біріншіден енді ол жақта біріншіден естілмейді, екіншіден былайша айтқанда кішкене былай басқаларға да кедергі жасалады мысалы. Сол үшін енді ол жақта енді былайша айтқанда Алланың үйінде, былайша айтқанда ол жерде айғалап айтып отыруға өзі бір кішкене әдепсіздікке жатады деп ойлаймын енді. Сол үшін ол жерде гид ақырындап жаңа микрофонға айтып отырған кезде артынан келе жатқан қажыларымыз, мейлі артта олар мысалы бір 50 метрде болса да, қалып қаласа да, олар сонда да естіп отырады, артынан былайша айтқанда өзінің ішінен қайталап отырады деген сияқты. Ол өте керемет нәрсе. Тек қана жаңа тауафта емес, оны да мысалы басқа жерлерде қолданамыз. Мысалы экскурсияларда білесіздер, мысалы бұрында, енді мен сізге айтайын, бұрында экскурсиялар жасап жатқан кезде бізде андай ескі андай бір рупормен айтатын едік, мысалы гидтер мысалы кәдімгі бүйтіп рупорға айтып микрофонсыз, енді ол кезде ондай дамымаған заман ғой, бүйтіп болмаса жаңа колонкалар болады ғой, мысалы ол кезде андай бір микрофон ұстап алып айда айтып жатқан кезде, қазір оның барын алып тастады.
неге десеңіз аудияның өз бір талаптары бар. Мысалы ана экскурсия жасап жатқан кезде, мысалы жаңа айттық қой, мысалы Ухуд тауының өзінде жасап жатқан кезде экскурсия жасаған басқаларға да кедергі жасамау керек та. Енді оны да бір жағынан дұрыс деп ойлаймын, жаңа Сауд Арабияның несін бір талаптар қойып жатқан да. Себебі енді миллиондаған адам келеді, миллиондаған адам кетеді деген сияқты. Группа кетіп жатқан кезде бір біріне кедергі жасап жатқан кезде, біреу мысалы жаңа ана жақта біреу микрофонмен айғайлап жатқан кезде, мына жақта біреу басқа тілде айтып жатқан кезде бір біріне былайша айтқанда кедергі жасап отырады. Сол үшін жаңағы осындай нәрселерді мен жалпы біз қолдаймыз. Сол үшін оған наоборот керісінше мүмкіншілік та, әсіресе біздің қажыларымыз үшін керемет нәрсе да. Сол үшін радио тикейді міндетті түрде қолданып отырмыз. И оны да былайша айтқанда алдағы уақытта жақсы бір немен качественный форматта тағы да қолданамыз, құдай қаласа. Рахмет. Мынандай сұрақ: неге біз неге бірінші Медина қаласына барамыз біз? Мәдина Мұнаввараға неге барамыз? Енді бізде негізі жалпы қызмет саяхатта бірінші тікелей Мекке Мүкәррамаға да баратын группаларымыз бар. Бірақ көбінесе біз авиакомпаниялардан ең бірінші Мәдина Мұнаввараға барғанды нетеміз, жаңағы сол жақтан барғанды жөн көреміз. Өйткені Мәдина қаласы біраз жайлы қала, жұмсақ қала. Одан кейін біздің қажыларымыз, умрашыларымыз келген кезде адаптациясы жақсы өтеді. Сол жерге барып, уже арабтармен жаңағы біраз Мәдина қаласында біраз ыңғайлы, отельдер жақын деген сияқты, сол жерге тез үйреніседі, тез өзінің жаңағы ортаға кіріседі. Енді Мекке Мүкәррама қаласы, ол жерге барған кезде адам көп, жаңағы түгел абыр-сабыр жаңағы жүрген кезде мешіт үлкен, жаңағы кіретін жерлері әртүрлі, бір кіреберісіне ұқсамайды деген сияқты. Ол жақта біраз қиыншылық болады, но сол үшін біз адаптация жақсы болсын, біздің қажыларымыз, умрашыларымыз жақсы бір немен кірсін деп көбінесе солай таңдаймыз. Енді әрине пайғамбарымызға зиярет бар, ол жағынан рухани жағы бар, діни тұрғыдан нелері бар, ол басқа вопрос уже. Рахмет. Ең соңғы сұрақ: таспих намазы туралы айтып кетсеңіз, таспих намазының құндылығы. Таспих намазы нені білдіреді? Таспих намазы. Так айтасыз ба? Дулат мырза? Айта берейін ба? Өзін айта беріңіз. Рахмет. Енді таспих намазы жалпы парыз намаз емес, міндетті бір намаз емес. Таспих намазы пайғамбарымыздың ағасы Аббас радиаллаху анху деген үлкен сахабалардан кісіге, сол кісі пайғамбарымызға келіп айтқан екен, маған үлкен бір амал үйретші деп. Сол кезде пайғамбарымыз айтқан екен да, егер шаман келсе, мүмкіншілік болып жатса, онда жаңа намаз түсіндірген, осылай оқылады, жаңағыда барлығын түсіндірген. Содан кейін айтқан екен да, егер мүмкіншілігіңіз болса, осы намазды күнде оқыңыз. Егер оған шамаңыз жетпесе, мүмкіншілік болмаса, аптасына бір рет оқыңыз. Егер оған да мүмкіншілік болмаса, жылына бір рет оқыңыз, айына бір рет оқыңыз деп жаңағы. Оған да мүмкіншілігіңіз болмаса, өміріңізде бір рет оқыңыз деген сондай бір намаз. Енді біз Алла тағаладан кешірім сұраймыз, тәубе сұраймыз, шүкіршілік етеміз ғой. Ауызша сұраймыз, Алла тағаладан тәубе етеміз. Бірақ бұл денемен жасалған бір тәубе, құлшылық болып есептеледі. Намаздың бір түрі. Енді үкімі жағынан нәпіл намаздардың қатарына кіреді. Нәпіл ғибадат болып есептеледі. Біздің ұстазымыздың айтуы бойынша, Қағбада, Әл-Харам аймағында оқыған 100 мың есе Мәдина қаласында. Ондай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам несі бар, хадистері бар. Жаңағы егер пайғамбарымыздың мешітінде намаз оқылған болса, онда 1000 есе, мысалы, жай осындай жерлерде намаз оқығаннан қарағанда, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мешітінде оқыған намаз 1000 есе артық болады. Қағбада оқыған мешіт намаз, ол 100 мың есе сауабы жоғары болады деген сондай хадистер бар, Керемет, тамаша. Қосарыңыз бар ма, Дулат мырза? Жоқ. Жауап бердім. Керемет, тамаша. Подкасттың аяғына да келіп қалдық. Көрермендерге айтарларыңыз бар ма?
умраға барғысы келіп жүрген жандарға, ата анасын апарайын деп жатқан жандарға өздеріңіздің сөздеріңіз? Енді жалпы біріншіден Аллах разы болсын, осындай бір жақсы бір контент ұйымдастырып жатсыздар. Енді жалпы мүмкіндік, мына көрермендерге айтарым, мүмкіндік барғыда өздеріңіз болмаса туысқандарыңызды апарып алыңыздар қасиетті мекендерге. Әсіресе мына көп сұрайды, мысалы қай уақытта ыңғайлы баруға деген сияқты сұрайды менен, мысалы дәке, мысалы қай уақытта ыңғайлы, қыста ма, жазда ма, болмаса жаңағы қай уақытта барған дұрыс деген сияқты, адам аз ба, көп па деген сияқты сұрақтар көп қойып алады да. Мысалы мен айтамын, қай уақытта қалай мүмкіндік бар ма, сол моментті өткізіп алмаңдар, барыңдар. Ол не важно, ол жақта жаңағы адам көп бола ма, адам аз бола ма, себебі былай ғой, ол бір құлшылық, бірақ хаджылықта бір не бар, мысалы қиыншылық болады, әрбір неде қиыншылық болады. Ол жерде де дәл солай, мысалы сіз қалай таңдасаңыз да, қай уақытты ыңғайлы таңдасаңыздар, міндетті түрде ол жерде бір қиыншылық болады. Әркімде әртүрлі болады қиыншылық. Біреулерде жаңағы багажбен сыналады, элементарно дейік, біреулерде жаңағы сол жақта құлшылықпен, біреулер тағы да әйтеуір сол жаққа барған адам әйтеуір бір нәрсемен сыналады да, ол жерде жоғалады бір нәрсе, тағы да бір нәрсе болады деген сияқты. Енді примерлер көп қой, бірақ дегенмен де сынақтан өтеді адам. Сол үшін ол жерде мен айтарым, мүмкіндік барда оны прям откладывать етпей бару керексіздер да. Енді жаңа қазір мүмкіндік тем более көп, мысалы әртүрлі жағдайлар бар, мысалы қасиетті мекендерге баруға. Енді бұрындарда әрине мүмкін ол кезде дұрыс авианелер болмаған, тағы да бір нелер, варианттар болмаған. Қазіргі таңда қарап отырсаңыз, мысалы кез келген адам бара алады. И ол жерде де в принципе қарап отырсаңыз, мен өткенде бір сайтты қарадым, андай турлар апаратын бар емес пе, мысалы Түркияға, болмаса жаңа Мальдив араладым. Ана жерде көрсем бағалар кәдімгі екен ғой. Мысалы бір 7 күндік Мальдив аралығына барып келу үшін бір 2 миллиондай керек екен. Сөйтіп ойладым, 2 миллиондай бар ғой, адам баласы соған негізі кетіреді да. Мысалы бір болмайды жаңағы бір шомылып келу деген сияқты, загар алып келу деген сияқты. Бұл жерде Алланың былайша айтқанда үйіне барып, и ондай қатты қаражат та кетпейді екен. Мысалы қазіргі таңда білмеймін, айфондар қанша тұрады, бір 700-800 мың теңге шамасына тұрады емес пе. Мысалы дәл солай, мысалы турдың пакеті да, мысалы біздегі мысалы қызмет саяхат пакеті ары кетсе бір 700-800 мың теңге шамасына, бірақ ол жерде мысалы қаншама сауапты істер жасайсыздар, біріншіден Алланы танисыздар деген сияқты. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мысалы көресіздер, зиярат жасайсыздар. Ол деген мысалы өмір бақи қолданатын нәрселер ғой, былайша айтқанда. Сол үшін ондай мүмкіншілікті бар ма қазіргі мысалы мүмкіндік, мысалы енді дүние былайша айтқанда бәрібір ешқашан жетпейді. Біреулер айтады, әйтеуір қазір уақыт жоқ, там мүмкіндік жоқ, қазір кішкене аяққа тұрып алайын, бүйтіп алайын, сөйтіп алайын деп айтатындар көп, мысалы, бірақ ол по-любому ешқашанда ол жетпейді, ешқандай да не алмайды. Мүмкіндік болса, сразу беру, сол именно соны орындап алыңыздар, ары қарай кейін көресіздер тағы да басқа варианттарды. Негізі мысалы орамал киген, енді қазір біздің намазхан қыздар бар ғой, мысалы орамал киіп жүрген, иә. Одан кейін тақия киетін жігіттер бар, сақал қойған, иә. Мысалы тақия киіп жаңағы сақал қойып жүрген жігіттерден двойной спрос сияқты да, былай айтқанда, мысалы. Өйткені намаз оқымайтын адам, немесе жаңағы ислам дінінде болмаған адам мұсылманның келбетін содан көреді да. Сол кезде ол қарайды да, мысалы айтады, міне мұсылман деген осындай екен ғой, сақал киген, шапан киген, мысалы, тақия киген деген сияқты, сақал қойып тақия кигендер соған қарап мұсылманшылықты таниды, былай айтқанда. Енді умраға барып келгеннен кейін, немесе қажылыққа барып келгеннен кейін ол өзінің ары қарай жаңағы темекісін тартып, арағын ішіп, мысалы, немесе жаңағы той томалаққа арақ ішетін жерлерге баратын болса, мысалы, яғни қажыда келді ғой өткенде, дым өзгермеген ғой, ол жаққа барды не, бармады не деген сияқты әңгімелер өкінішке орай ел арасында бар. Сол үшін әрине қажылыққа барып келгеннен кейін, умраға барып келгеннен кейін осындай мәселелерге абай болып, одан кейін жаңағы өзіне тағы да жақсы бір амал жасаған дұрыс та. Яғни умраның негізгі басты мақсаты барып
басқа адам, то есть 180 градус, то есть басқа адам болып оралу жақсы жаққа қарай, иә? Енді әрине жалпы адам баласы жақсылық жаққа қарай өзгерген дұрыс. Кешеде біз бір жігіттермен отырған кезде де бір әңгіме болды. Адам баласының негізгі мақсаттарының бірі ол жақсылық жасау. Мысалы біз неге осы өмірге келдік дегенде, мысалы әркім өзіне сұрақ қойды, бұл өмірде қандай маңыздылығы бар деген сияқты. Сол кезде сол маңыздылықтардың біреуі ол жақсылық жасау. Жақсылық жаққа қарай өзгеру. Жақсылық жасау үшін сен бірінші өзің жақсы болуың керексің деген сияқты ғой, былай айтқанда. Мысалы мен Дулатқа, Дәкеге жақсылық жасау үшін мен бірінші өзім бір жақсы болуым керек. Андай сөз сияқты ма? Әлемді өзгерткің келсе, өзіңнен баста. Иә, қазір тренд сөздердің шығар, иә. Бірақ сондай, мысалы адам баласының негізгі миссияларының біреуі ол қоғамға, жалпы жан жағына жақсылық жасап пайда әкелу негізі ғой, сол ғой. Керемет, тамаша. Айтарларыңыз бар ма көрермендерге? Көрерменге, иә, Дәке айтты ғой енді. Енді Умраға барғысы келген, жалпы барғысы келіп жүрген, барған болса да қажылыққа, үлкен қажылыққа, барғылар келіп жүрген көрермендерге айтарымыз болса, әрине дұрыс компанияны таңдаған жақсы. Міндетті түрде компаниямен кейбір самоходым барып жатады, мысалы, енді әркімге әртүрлі, ешкімге ештеңе деп айта алмаймыз. Бірақ компанияны дұрыс таңдаған өте абзал. Әсіресе мына қажылық келе жатыр алдымызда, Құдай қаласа. Қажылыққа да дайындықтарымыз басталып кетті. Қажылыққа компаниясыз жеке өзім бара аламын деген ондай нәрсе жоқ. Ол міндетті түрде компаниямен бару керек, әсіресе лицензионный компаниялармен, әсіресе емес, тек қана лицензионный компаниялармен ғана бара аласыз. Оған да өте қатты мән беру керек. Өйткені қажылық деген ол өте үлкен ғибадат, жаңағы парыз амалдардың бірі. Ол жерде сіз діни басқарманың бекіткен компаниялардың сыртында басқа компаниялармен бара алмайсыз. Барған өзінде де ары қарай кіре алмайсыз. Сол үшін компанияны таңдау өте маңызды. Дұрыс компанияны таңдау өте маңызды. Умраға да дәл солай, дұрыс компанияны таңдаған өте маңызды. Өйткені құлшылығыңыз, ғибадатыңыз барлығы дұрыс болады деген. Тамаша, керемет. Дулат мырза, Архат мырза, Алла разы болсын сіздерге. Алла істеріңізге береке берсін. Әмин. Алланың мейірімінде болыңыздар. Әмин. Рахмет келгендеріңізге. Алла разы болсын сіздерге. Рахмет, сізге де Алла разы болсын. Құрметті көрермендер, ең соңына дейін тыңдап көргендеріңізге Алла разы болсын сіздерге. Сіздерге айтарым бар. Осы подкасттың астына өздеріңіз пікірлеріңізді, ойларыңызды жазып кетіңіздер. Ең ұнамды 3 комментарияға, 3 пікірге өзіміздің сыйлығымыз бар. Қасиетті мекеннен әкелінген. Алла разы болсын. Алла істеріңізге береке берсін. Рахмет көп-көп.